Сәлеметсіздер ме достар, бүгін сіздермен кокосты тәттілер дайындайтын боламыз. Дәмі деген тіпті ауызбен жеткізе алмайтындай керемет болып шығады. Бұл үшін менің каналыма жазылып, және де видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен банандарымызды жақсылап шанышқының көмегімен еземіз. Бананды езбеге кокосты түйіршіктерді қосып жақсылап араластырамыз. Дайын болған езбемізден қолдарымыздың көмегімен пішін шығаратын боламыз. Яғни мен мұнда дөңгелек және де квадрат пішінде етіп шығардым. Сіздер әрине өз қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Достар, мұнда мен дөңгелек пішіннің арасына фундук дәнін қостым. Сіздер де осылай жасасаңыздар болады. Бұл әрине міндетті емес. Шоколадты ерітіп аламыз, оны микроволновканың көмегімен жасасақ болады. Және де дайын болған шоколадты ерітіндімізге әрбір пішінімізді осылай дөңгелетіп аламыз. Сонан соң оны қағаз сүлгіге немесе пергаментке қойып, тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойсақ болады. Және де әсемдеулеріңіз өз қалауларыңыз бойынша. Достар, бұл тәттілерді жасап көресіздер деген ойдамын. Міндетті түрде менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Өмірбек Ақерке.